Assalamualaikum, kurmetti Kazak boksun jankörleri. Mineki, özlerinizge belgili bugün Kazakstan Respublikası'nın Auskoy Boks Federasyası'nın başçısı austa. Kenges Hamitulu Rakhshevtin ornına Şahmurat Mutalib esimli azamat KFB'nin jaña prezidenti bolıp saylandı. Jaña prezidentke jumısına sättilik tilemiz, Kazak boksun ары қарай дамытуына тілекшіміз. Kenges Hamitulu 2019 жылдан бері қарай көптеген жұмыстарды атқарды. Жасалған жұмыстарының бәрі үлкен нәтижеге ие болды десек те болады. Көп деген жұмыстарын бірі білсе бірі білмес. Көз жүгіртіп, сіздердің назарларыңызға толығырақ айтып шығайын. Кеңес Хамитұлы Рақышев, Қазақстан бокс федерациясының президенті болып, 2019 жылы 9 қазан күні сайланған болатын. 4 жылдан астам уақытта қызмет атқарған кеңес ағамыздың атқарған нәтижелі жұмыстарына көз жүгіртер болсақ, алдымен ресми старттарға тоқталатын болсақ, 2020 жылы Иорданияда өткен Токио Олимпиадасының жолдамаларын сарапқа салар алғашқы лицензиялық турнирде ерлер құрамасы бірінші мүмкіндіктен максималды түрде нәтиже көрсеткен болатын. 8 салмақ дәрежесінде ұлттық құрама боксшылары барлығы Токио Олимпиадасының жолдамасын жеңіп алды. Одан кейін естеріңізде болса, 2021 жылы Токио Олимпиадасының алдында Дубайда 21 мамыр мен 31 мамыр аралығында ересектер арасында Азия чемпионаты өткен болатын. Ол Азия чемпионатының нәтижесі бойынша Қазақстан ұлттық құрама командасы жалпы командалық есепте Азияда үздік атанып, бірінші орын алған еді. 8 алтын, 6 күміс және 2 қола медаль жеңіп алып. Ал Токио Олимпиадасында боксшыларымыз 2 қола медальға қол жеткізген болатын. Олимпиада аяқталғаннан кейін ұлттық құрама боксшылары Сербияда өткен әлем чемпионатына аттанған болатын. Ол чемпионат барысында боксшыларымыз Токиода кеткен есені қайтарғандай болды. 2 алтын медаль, 2 күміс және 1 қола медаль жеңіп алды. Және сол жылы, яғни 2021 жылы Польшада өткен жастар арасындағы әлем біріншілігінде жастарымызда жақсы нәтижелерге қол жеткізген болатын. Қоржынымызда 2 алтын, 4 күміс, 4 қола медаль болды. Осы аралықта президент болып сайланғаннан бері Кеңес Хамитұлы ұлттық құраманы толықтай дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етті. Және үлкен ғылыми топ құрылған болатын. Және де ұлттық құраманы толықтай фармакологиямен де қамтамасыз етті. Ұлттық құрамадағы боксшылардың жарақат алғандары болған жағдайда шетелге жіберіп, барлық ем қабылдауын, ота жасатуға дейінгі жағдайларды жіті бақылауында қадағалаған. Ал ең бастысы, халықаралық федерациялармен қарым-қатынастарды нығайтты. Оның нәтижесінде Азия конфедерациясы мен ИБА, яғни әлемдік бокс ассоциациясында Қазақстан Республикасының әуесқой бокс федерациясының абыройы да көтерілді. Тағы бір айта кететіні, федерацияның атқарған жұмыстарының нәтижесінде Қазақстан Республикасының чемпионаттарының да ұйымдастырылу сапасы артты. Елімізде осы спорт түрін кеңінен насихаттау мақсатында ірі халықаралық турнирлер мен Азия чемпионаттары өткізіле бастады. Және де 2024 жылдың қазан айында әйелдер арасында Астана қаласында 14-ші әлем чемпионаты өтетін болады. Одан кейін 2022 жылы Иорданияның Аман қаласында өткен ересектер арасында Азия чемпионатында да Қазақстан ұлттық құрама командасы командалық есепте 2-ші жыл қатарынан бірінші орынға ие болды. Ұлттық құрама боксшылары әйелдер мен ерлерді қосқанда 6 алтын, 7 күміс және 8 қола медальға ие болған болатын. Және де тағы да бір жасалған үлкен жұмыстардың бірі Қазақстан бокс федерациясы тұрақты түрде жаттықтырушылар мен төрешілер семинарларын өткізіп тұрды. Соның арқасында біздің қызметкерлер кәсіби деңгейлерін арттыра алды. Қазіргі уақытта қазақстандық судьялардың 13-ші халықаралық бокс ассоциациясы, яғни ИБА-ның жоғарғы санатты 3 жұлдызды санатына ие болды. Және бұл сан жыл сайын артады деп жоспарлануда. Ал 2023 жылдың басында жаңадан құрылған ғылыми топ және шетелден шақырылған кеңесшілер мен физикалық тұрғыда боксшылардың шыдамдылығы мен жылдамдылығын арттыру мақсатында Донатс есімді кезінде Ломаченко, Усик, Ковалев секілді даңқты боксшылармен жұмыс жасаған тәжірибесі мол Донатс есімді бапкерді құрамаға қосқан болатын. Ұлттық құрама бапкерлерін де жаңартты. Себебі 2023 жылы ең үлкен, өте жауапты ресми старттардың бірі Ташкентте өтетін әлем чемпионаты болатын. Осылайша жылдың басында 22 жасқа дейінгі Бангкокта өткен Азия чемпионатында боксшыларымыз 5 алтын, 3 күміс, 12 қола медаль жеңіп алған болатын. Одан кейін жастар арасында әлем чемпионатында Испанияда өткен әлемдік додада боксшыларымыз 2 алтын, 2 күміс, 3 қола медальға ие болған еді. Кеңес Хамитұлының жетекшілігімен Қазақстан Республикасы бокс федерациясының командасы үшін ең басты мақсат Ташкентте өтетін ерлер арасындағы әлем чемпионаты еді. Бұл чемпионатта боксшыларымыз 4 алтын және 1 күміс жеңіп алды. Ал оның алдында
әйелдер құрамасы да Нью-Делиде өткен әлем чемпионатында 2 күміс, 4 қола медаль жеңіп алған еді. Осылайша 2023 жылы халықаралық бокс қауымдастығы, яғни IBA 2023 жылдың жаңартылған әлемдік рейтингін жариялады. Осылайша Қазақстан 81.000 ұпай жинап, бірінші орынға шыққан еді. Одан кейін Астана қаласында кадеттер мен жастар арасында Азия біріншілігі өткен болатын. Ол чемпионатта Қазақстан құрамасы 15 алтын, 11 күміс, 15 қола медальмен тағы да командалық есепте көш бастаған еді. Оның артын ала, соңғы 10 жылда тұңғыш рет өткен Арменияның Ереван қаласындағы кадеттер арасындағы әлем чемпионатында да боксшыларымыз 4 алтын, 6 қола медальға иелік еткен еді. Және де Кеңес Хамитұлының федерация жұмысына жеке қаражатынан салған қаржы ресурстарының суммаларына келетін болсақ, 2019 жылы 26 миллион теңге ақша бөлген екен. Ал 2020-да 40 миллион 410 мың теңге. Ал 2021 жылы 59 миллион 400 мың теңге. 2022 жылы 129 миллион 820 мың теңге. Ал 2023 жылы 131 миллион 202 мың теңге ақша бөлген екен. Мемлекет меншігіне сыйға тарту шарттары бойынша Шу қаласында 406 миллион 676 мың теңгеге, ал Семей қаласында 217 миллион 412 мың теңге сомасында 2 дене шынықтыру, сауықтыру кешенін соққан. Ал 2016 жылы Қаркен Ахметов базасында құны 4 миллион доллар тұратын жатақханасы, 2 саунасы, асханасы, спорт залы бар үлкен спорт академиясын салды. IBA, яғни халықаралық бокс қауымдастығы мен халықаралық байланыс пен ынтымақтастықты нығайту үшін 1,5 миллион ақш доллар көлемінде демеушілік көмек көрсеткен екен. Барлығын қосқанда 7 миллион 64 мың ақш доллары және теңгемен 1 миллиард 153 миллион 920 мың теңге ақша бөлген екен. Ресми старттарда, яғни Азия, әлем чемпионаттары, Азия ойындары, олимпиада ойындарында жүлде салған боксшылар мен олардың бапкері, тіпті әлем чемпионатында жүлде салған боксшыларымыздың ата-аналарын да алғыс айтып, ақшалай марапаттаған болатын. Қазақ боксының жанкүйерлерінің атынан Кеңес Хамитұлына алғыс айтамыз. Орасан еңбек етті. Өзіне жүктелген жауапкершілікті толықтай атқарып шықты десем де болады. Қазақстанның боксын дамыту мақсатында көптеген жұмыстар атқарды. Спортшыларымызға, бапкерлерімізге жан-жақты қолдау көрсетіп, ал Қазақстан бокс федерациясының абыройын халықаралық деңгейде барша әлем алдында көтеріп берді десем де болады. Алдағы уақытта әр бастаған ісіңіздің Алла берекесін берсін дейміз. Сізге сәттілік тілейміз. Кеңес Хамитұлы Қазақстан бокс федерациясының құрметті президенті ретінде қала береді. Ол өз сөзінің бірінде: "Мен ары қарай қазақ боксы үшін қызмет ететін боламын. Олимпиада ойындарында қолымыздан келгенше жігіттерге қолдау көрсетеміз." Қазақстан Республикасының бокс федерациясының жаңа басшысы Шахмұрат Мүтәліпке сәттілік тілейміз. Ары қарай бәріміз қолдан келгенше жаңа президентті қолдап, ұлттық құраманың үлкен жетістіктерге жетуіне септігімізді тигізуіміз қажет деді. Мінекей достар, төменге пікірге Кеңес ағаға қазақ боксына еткен ерен еңбегі үшін алғыс айтып қояйық. Қазақ бокс жасасын, баршаңызға сәттілік.